Қазмұнайгаз франциялық компаниямен бірлесіп, Павлодар мұнай химиясы зауытында 160 мың тоннаға дейін қысқы дизель отын өндіруге мүмкіндік беретін жобаны іске асырады. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев осылай деді. Ол мемлекет басшысына компаниялардың бірінші жарты жылдықта атқарған операциялық және қаржылық қызметінің нәтижесі туралы есеп берді. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев геологиялық барлау жұмыстарын дамыту және аумақтарды зерттеу үшін ірі инвесторлар тарту жөнінде бірқатар тапсырма берді.